сауат ашу қырық төртінші бет елу жетінші тақырып бірінші тапсырмаға мұқият қараймыз суреттен дауыссыз дыбыстардан басталатын сөздерді атайық мысалға көлік бағдаршам көлік дегенде к дауыссыз дыбыстан басталып тұр Бағдар бағдаршам дегенде б дауыссыз дыбыстан басталып тұр сондай ақ бұл жерде бізде ағаштар түрлі ғимараттар автобус жол ә, жолақтар иә жолдан өтетін жолақтар метро адамды жаяу жүргіншіні көріп тұрмыз осы сөздердің ішінде қандай сөздер дауыссыз дыбыстан басталып тұр соларды атауымыз керек содан кейін барып сол сөздерді қолдана отырып сөйлем құрастыру керек мысалға көлік деген сөзге сөйлем құрайық балалар ең алдымен есімізге түсірейікші біз сөздің сызбасын қалай көрсететін едік қандай пішінмен көрсетеміз иә біз сөздің сызбасын тік бұрышпен көрсетеміз мысалға көлік деген сөзді мынандай сызба арқылы көрсетеміз көлік деген ол сөз ал бізге осы көлік сөзін қолданып сөйлем құрау керек сөйлем екі немесе одан да көп сөзден тұрады өзара байланысады және тиянақты бір ойды білдіреді сөйлем бас әріптен басталып жазылады біз оны сызба түрінде былай көрсетеміз және сөйлемнің соңында нүкте леп белгісі немесе сұрақ белгісі қойылады ал енді көлік сөзін қолданып сөйлем құрайық көліктің түсі сары сөйлем неше сөзден тұрады екен санайық көліктің бірінші сөз түсі екінші сөз сары үшіншісі сөйлем үш сөзден тұрады екен бірінші сөз бас әріптен басталып соңына нүкте қойылады сол секілді басқа да сөйлем құрай аламыз көлік жасыл түске жүрді дейтін болсақ бұл жерде төрт сөз көлік бір жасыл екі түске үш жүрді төрт төрт сөзден тұратын сөйлем құрадық басы бас әріптен соңында нүкте қойылады балалар суретке қарап даусыз дыбыстан басталатын төрт сөзді таңдап төрт сөзге сөйлем құрап оның сызбасын сызып суретке түсіріп жіберіндер. ал сөйлемнің өзін дыбыстық хатпен жолдаңдар балалар екінші тапсырмада көше және ағаш сөздеріне дыбыстық талдау жасаймыз әр дыбысты тексеріп көреміз көше дегендегі бірінші дыбысы к к к созылмайды яғни бұл бізде дауыссыз көк түспен белгілейміз қалған дыбыстарды, дыбыстарды да дәл солай тексеріп ә, белгілеп кетеміз қызыл немесе көк түспен балалар үшінші тапсырмадағы суретке қарайықшы бұл жерде бізге не берілген суретте бағдаршам көлік және үй берілген осы сөздерді буынға бөлейік бағдаршам деген сөзде қанша буын бар бағ дар шам үш буын екен сөзді үш буынға бөлеміз сол секілді қалған екі сөзді де буынға бөліп суретке түсіріп жібереміз төртінші тапсырмада үзік сызықтарды бастырамыз ішін бояймыз бесінші тапсырмада үзік сызықтарды бастырып ары қарай жолдың соңына дейін жалғастырып жазамыз және ең соңғы бос тұрған жолаққа соңғы жазбаны қайталап жазамыз